Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық автодәлізінде салмағы 8 тоннадан асатын көлік құралдарының қозғалысына шектеу қойылды. Бұл климаттық ерекшелігі бар аймақтардағы жол сапасын сақтау мақсатында қолға алынып отыр. Жазғы уақытта ауа температурасы 25 градустан асқан жағдайда ауыр жүк көліктеріне таңғы сағат 10-нан кешкі 22:00-ге дейін шектеу енгізіледі. Біздің өңірде бұл шектеу 1-ші маусым мен 31-ші тамыз аралығын құрайды. Жауапты мамандар бірлесіп, қазір жүк көлігінің тізгіншілеріне түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Егер аталған талап орындалмаса, жүргізушілер әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Жеке бірлікке 8 тоннадан салмақ аспауға тиісті. Асқан жағдайларда өзінің белгіленген орындар бар. Сағат 10-нан кешке 22, яғни кешкі 10-ға дейін сол жерлерде тоқтап тұруға міндетті. Егер осында жұмыстардың барлығында бір қатар кемшіліктер болатын болса, заң бұзушылықтар болатын болса, 571-нің алтысы менен біз әкімшілік шара көреміз. Оған материалдар толтырылады. Сондықтан жалпы өзі биылғы жылдың өзінде 600-ге жуық қаттама толтырылып, осы бағытта үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта да жұмыстар жүргізіледі. Айта кету керек, бұл шектеу төтенше жағдай салдарын жоюға арналған арнайы көліктерге, азық-түлік, дәрі-дәрмек тасымалдайтын әскери техникаларға қолданылмайды. Негізінде жолда қолдануында ең басты проблема. Кеш сағат 10-нан кейін күн ауа температурасы түседі, сол кезінде битум қайтадан өз орнына келеді. Сол кезінде ауыр салмақты көліктерге жүруге болады. Жалпы Қызылорда облысында қазіргі таңда салынып жатқан бізде проект жоқ. Көбісі енді ол республикалық деңгейде емес, аудандық деңгейдегі аудандық маңызы бар жолдар, облыстық маңызы бар жолдар. Келесі жылы А-17 деген бар, Павлодар-Успенка. Қызылорда, Жезқазған, ары қарай Павлодар-Успенка ашып кететін. Сол жолды құрылысын келесі жылда бастаймыз деген ой бар.